Елдегі тоғандардың бәрі қалыпты жағдайда. Су ресурстар комитетінің төрағасы Ислам Әбішев бүгін журналистерді арнайы жинап, осындай мәлімдеме жасады. Ислам Әбішевтің айтуынша, қазіргі таңда елдегі гидроқұрылғылардың бәрі дерлік жекеменшіктен мемлекеттің құзырына өтіпті. Осыдан бір айдай бұрын ішкі істер министрі Бұқтырма, Өскемен, Кеңгір сынды ірі су қоймалары 90%-ға дейін толып тұрғанын айтқан болатын. Қалмұхамед Қасымов қардың еритін кезеңі әлі алда екендігін айтып, алаңдаушылығын жасырмаған еді. Алайда министрдің дәйектерін еске салып, қазіргі судың деңгейін білмек болғанымызда, Ислам Әбішев әркім өз саласына жауап берсін дегенге меңзеді. Бірақ кімге арналғанын нақтыламады. Мен жалпы маман емес адамдардың, мысал үшін мен қазір гинекология жөнінде бір мәселе айтсам, ол енді ыңғайсызда болады ғой. Су қауіпіне қорқатын болсақ, онда үшін су ұстамайық қойған деп отырмыз. Электрика бір бірін жасамайық, полив жасамайық. Көрдіңіздер ме? Біз оның маманымыз, әрине бізде қателесуіміз мүмкін. Мысалы үшін бір айдың ішінде 20 миллиард кеп қалса, бір айдың ішінде 20 миллиард кесіп, оған мен жауап бере алмаймын.